2005 жылы Нұрберген Health Resort шипажайы құрылды. Мамандандырылған емдеу мекемесі Батыс Қазақстан облысы Орал қаласынан 45 шақырым жерде, Жайық өзенінің жағасында орналасқан. Шипажай аумағы қалың орманмен қоршалып, табиғаттың сан қилы сыйына бай. Уникальность нашего санатория в минеральной воде. Біздің шипажайдың ерекшелігі минералды суында. Яғни бұл минералды су жердің астынан шығады. Біз қазір сол минералды су шығатын жерде тұрмыз. Әлемде дәл осындай құрамы ұқсас екі ғана дереккөз бар. Бізде және Карловы Варыда. Мұны Пятигорск курортология институты дәлелдеді. Бұл су жүрек тамыр жүйесі, тірек қимыл аппараты, жүйке жүйесі және тері ауруларын жақсы емдейді. Бізге емделушілер тек Батыс Қазақстан облысынан емес, сонымен қатар Атырау, Маңғыстау, Ақтөбе, тіпті Ресей мен Германиядан қонақтары келеді. Нұрберген шипажайы табиғи емдік көздерін пайдалана отырып, жаңа заманғы дәлелді медициналық, жаңағы физиопроцедуралық емдерді қолдана отырып, жүрек қан тамыр жүйесінің аурулары, тірек қимыл жүйесінің аурулары және несеп жүйесінің ауруларының емдеуге, оңалтуға ем жүргізіледі. Бұл минералдың судың ерекшелігі: бізде құрамында өте көп минерал заттар бар, адамға денесіне емдік қасиет беретін, эффект беретін. Бұл құрамында йод, бром бар, жаңағы магний бар, және де соған қосымша жаңағы сера сияқты көптеген пайдалы минерал заттар көп. Ол енді организмге, жүрек қан тамыр ауруларына өте жақсы және де жаңағы тыныштандыру организмді, сосын қан айналымын жақсартады, буындарға және де көптеген тері ауруларына жақсы. Шипажайымыз қазіргі заманның дауын ескертіп және медицинаның сұранысы артып жатыр ғой, соған байланысты ескеріп, бізде жаңа технологияларды көптеп енгізіп жатырмыз және жоспарлаудамыз. Соның ішінде біздер мына постковидный, коронавирустен кейінгі науқастарды оңалту арнайы программалар бар. Бұл жаңағы арнайы оқытылған бізде инструктор, тыныс упражнениялары, жаттығулары, арнайы тыныш салу жүйесінің қалпына келтіруге, және де соған қосымша физиопроцедуралар, жаңа жаңа аппараттар бар арнайы. Содан сонымен қоса жаңағы біздің өзіміздің минерал суларымыз, жаңағы балшық көздері, ингаляция дейік, соларды қолданып ем жасаймыз. Ағзаның барлық бөліміне арналған емдік шаралар бұнымен бітпейді. Клиенттерге бальнотерапия тағайындалады. Йодобромды ванналар, шарка циркулярлық душ, суасты массаж. Йодобромды ванналар астеноневротикалық жағдайларда, жүрек қантамыр жүйесі ауруларында, зат алмасуының бұзылуында, орталық жүйке жүйесін емдеу үшін седативті әсерге ие. Қолданылатын бальнотерапия өмір тонусын, жұмысқа қабілеттілігін арттырады. Жалпы адам ағзасын нығайтады. Конкурентное преимущество нашего Біздің санатория. шипажайдың басқалардан артықшылығы — жыл бойы жұмыс істейтіндігіміз. Барлық алты ғимарат бір-бірімен қосылған. Яғни тіпті қыс мезгілінде де емделуші халат пен аяқ киіммен жатақханадан шығып, ем алуға бара алады. Оған киім ауыстырудың да қажеті жоқ. Бұл суық тию қаупін алдын алады. Демалушыларға арналған атқа міну, қыста шанамен сырғанау сияқты мәдени шаралар ұйымдастырылып тұрады. Басқа қалалардан келген қонақтарымыз үшін Орал қаласы бойынша өңіріміздің тарихи орындарына экскурсия ұсынамыз. В санатории у нас пятиразовое меню. Шипажайда күніне 5 уақыт тамақтануға болады. Бұл 120 орынды ескере отырып жасалған. Аптаның соңында мәзір қайтадан жаңартылады. Міндетті түрде келген қонақтардың қалаулары ескеріледі. Тағамның калориясына сәйкес күнде ауысып тұрады. Келген қонақтардың тамақ талғамын жеке өзім олармен талқылап қолға аламын. Диетаның түріне де байланысты өзгертеміз. Различных видов диет. Если вы запланировали посетить наш Егер сіз біздің шипажайға келуді жоспарласаңыз, онда веб-сайттан толық ақпаратты оқи аласыз. Сонымен қатар 3D онлайн турдан да өте аласыз. Орал өзенінің жағасына тікелей шығатын шипажайдың денсаулықты жақсартып қана қоймай, демалысқа таптырмас орын екені анық.